Еліміздің оңтүстігінде су тапшы. Бұл мәселе әсіресе диқандарға ауыр тиіп отыр. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев палата отырысында осы түйткілге назар аударды. Жиында ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев суармалы жерлерді пайдалану және су үнемдеу технологияларын енгізу жөніндегі баяндамасын оқыды. Мәулен Әшімбаев агросаланы дамыту көрші мемлекеттерден келетін су көлеміне тығыз байланысты екенін айтты. Сырдария трансшекаралық өзенінің жағдайына қатысты мәселеге тоқталып, тиісті мемлекеттік органдарды осы салада белсенділік танытуға шақырды. Сол жақтың халқы енді біраз мәселелерді көтеріп жатыр, наразылығын да жеткізіп жатыр әкімшілікке. Жалпы негізгі бұл жердегі мәселе достық каналы арқылы келетін судың көлемін азайып кетуі. Бұл жерде көрші мемлекеттерден келіп жатқан судың көлемі азайды деп айтады. Шамамен секундына 40 кубометр су келу керек болатын болса, біздің шарттарға сәйкес көрші мемлекеттермен қол қойған. Бүгінгі күні сол 25 кубометрдің шамасында ғана су келеді деген сондай әңгімелер көтеріліп жатыр. Топырақ ерекшелігіне байланысты кейбір өңірлерде негізінен күріш өсірілетіні белгілі. Алайда бюрократиялық кедергілерді көлденең тартып, шаруаларға күріш егуге шектеу қоя алмаймыз, дейді Мәулен Әшімбаев. Осыған байланысты отырыс барысында жасалған барлық ұсыныс үкіметке жолданады. Ғалымдармен ақылдасып, керек болса қосымша көмек беріп, жердің сапасын көтеруге көмектесіп, жаңа технологияларды алып кеп, мүмкін сол күріштің өзін де, өзіңіз жаңа айтып отырғандай, мүмкін жаңа технологиялардың негізінде өсіруге болатын шығар. Суды үнем деп па енді оны? АқШ-тың жаңа тәжірибесін айтып отырсыздар, басқа елдердің тәжірибесі бар шығар.